Армыз құрметті көрермен, тікелей эфирде ақпарат, студияда Дархан Рахымжан, сурда аудармада Шырын Жанғабыл. Ертең мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев екі күндік жұмыс сапарымен Сауд Арабиясы корольдігіне барады. Мемлекет басшысы Орталық Азия және Шығанақтағы араб мемлекеттерінің ынтымақтастық кеңесі атты саммитке қатысып, бірқатар екіжақты кездесу өткізеді деп жоспарланған. Жалғастырамыз. Ақтөбе облысы Қобда ауылында газ құю бекеті өртенді. Зардап шеккендер жоқ. Сұйық отын тасымалдаушы көлік жерасты резервуарына газ құйып жатқан кезде өрт шыққан. Жерасты қоймасы мен көліктің артқы жағы бірден от қоранды. Жалынды сөндіруге 24 маман мен 5 техника жұмылдырылды. Өрт сөндірушілердің жанкешті жұмысының арқасында жалын басқан нысандарға тараған жоқ. Қазір өрттің шығу себебі анықталып жатыр. Коммуналдық тарифтердің өсуі желілердің тозу деңгейін 20%-ға дейін төмендетуге мүмкіндік береді. 2029 жылға қарай нақты нәтижеге қол жеткізу жоспарланған. Жұмысшылардың жалақысы да өседі. Кешенді шара тарифті инвестицияға айырбастау бағдарламасы аясында жүзеге асады. Айта кетейік, осы айдан бастап коммуналдық қызметтер біртіндеп 10-30%-ға дейін қымбаттап жатыр. Аз қамтылған отбасыларды қолдау тетіктері де қарастырылған. Тұрғындар үшін коммуналдық төлемнің бір бөлігін мемлекет төлеп береді. Отбасының доходы 200 000 теңге болса, 10%-нен жоғарласа, мынау қалалық бюджеттен жабуға болады. 10%-тің 20 000 теңге, ал оның коммуналдық услугы 25 000 теңге болса, 5 000 теңгені бюджеттен жабуға болады. Сол мәселені көбірек халыққа түсіндіру керек. Бүгін еліміздің бірқатар аймағында мобильді интернет істен шығып, тұрғындардың наразылығын тудырды. Шағым KCL актив ұялы байланыс операторларына қатысты. Әлеуметтік желі қолданушылары проблеманың әсіресе Астана мен Қарағандыда болғанын жазды. Компанияның баспасөз қызметі ақау болғанын растады. Қазір KCL актив жұмысы қалпына келді деп хабарлады. Техникалық ақаудан зардап шеккен абоненттерге бонустық интернет трафик беріледі. Әлемнен бірер ақпарат, Ресейде әскерден жалтарғандар жүргізуші куәлігінен айырылады. 20 күн ішінде шақыру қағазы бойынша әскери комиссариатқа келмегендер бір тәулікке көлікті басқару құқығынан шектеледі. Сондай ақ әскерден бас тартқандар куәлік алу үшін емтиханға кіргізілмейді. Ал тәртіпке бағынбағандар 30 000 рубль, яғни 146 000 теңге айыппұл арқалайды, немесе 15 тәулікке дейін қамауға алынады. Есть люди, которые хотели бы уклониться от призыва. Әскерден жалтарғысы келетіндер қиын жағдайға тап болуы мүмкін. Себебі қылмыстық кодекске өзгерістер енгізілді. Жалтарушылар қылмыстық қудалауға ұшыраса, Ресейге қалай қайтып келетіні де сұрақ тудырады. Бүгінгі күні заң қатаңдатылды. Оңтүстік Кореяны жайлаған алапат тасқыннан 39 адам құрбан болды. 9 адам хабар ошарсыз кеткен. Толассыз нөсер кезінде суға толған туннельден 13 адамның денесі табылған. Жерасты жолында барлығы қанша адам болғаны белгісіз. Елде дамылсыз жауын шілденің 13-де басталған еді. Өзендер арнасынан асып лай көшкіні жүрген ел президенті Юн Сок Йоль нөсер жауын салдармен күреске бар күш жігерді салуды тапсырды. Апаттан зардап шеккен аймақтарды қайта қалпына келтіруге уәде берді. Ал Испанияның Пальма аралында алапат орман өрті тұтанды. Лапылдаған жалын 4700 гектардай аумақты шарпыған. 4000-нан аса тұрғын қауіпсіз жерге көшірілді. Тілсіз жаумен күреске 300 өрт сөндіруші жұмылдырылды. Тікұшақ пен ұшақтар да тартылған. Оттың тез таралуына күшті жел мен аптап ыстық себепші. Еуропаның оңтүстігінде соңғы күндері ауа температурасы күрт көтеріліп отыр. Испанияда плюс 40 градустан жоғары. Елдегі метеорология агенттігінің мәліметінше келесі аптада да күн ыстық болады. Елге оралайық. Жамбыл облысында жүк пойызы жолдан шығып кетті. Шойын жолдағы апаттан кейін 13 бағытта жолаушылар пойызы тоқтап тұр. Қазір аймақтың барлық вокзалдарында абыр-сабыр жолынан қалған жолаушылар түннен бері вокзалға қонуға мәжбүр. Ал төтенше жағдайлар қызметі қауырт желіні іске қосып жолаушыларға ақпарат таратуда. Оқыс оқиға түнгі 2-лер шамасында Аспара стансасында болды. Тарас-Шу бағытындағы жүк пойызы жолдан шығып кетіп, 2 электровоз, тепловоз және 4 вагон аударылып қалды. Адамдар Роман вагондардың біріндегі күзетші жарақат алып ауруханаға жеткізілген. Апатта аумақтағы 50 метр шойын жол бүлініп, бірнеше электр бағаны құлаған. Қазір оқиға орнында 2 қалпына келтіруші пойыз бен 30-дан аса қызметкер жұмыс істеп жатыр. Ал желілік полиция апатқа байланысты іс қозғады. Ақтөбеге жол жүріп бара жатырмыз. Пойыз
3 сағатқа қарап кетті, шоқ қой әлі. Екеден кесе жақсы болып, жүріп кететін. Екінші этажда бізде гостиницамыз бар. Ақтауға, сондай Ақтөбеге жүретін жолаушыларды тегін жатқызып жатырмыз. Қалпына келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Бір сағаттың көлемінде жұмысты аяқтау керек. Елордада 70-ден астам мекеме жастарға 1300-ге жуық жұмыс орнын ұсынды. Аманат партиясы жандығы жастар рухы жастар қанат ұйымдастырған шараға еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі қолдау көрсеткен. Мәжіліс спикері Аманат партиясының төрағасы Ерлан Қошанов жастармен және жұмыс берушілермен әңгімелесті. Жәрмеңкеге қызығушылық танытқандар баршылық, бұл шара 20 шілдеге дейін еліміздің барлық өңірінде өтеді. Жастарға жұмыс жәрмеңкесі бір терезе қағидаты бойынша жұмыс істейді. Жыл басынан осындай жәрменкелердің аясында 90 мыңға жуық азаматтар қатысып, енді біздің кері байланыс орнату арқасында 18,6% азаматтар жұмысқа орналасқан. Енді бұл шындап келгенде біз үшін бір өте тиімді құралдардың бірі. Жәрменке президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасымен және Аманат партиясы сайлау алды бағдарламасы аясында өтіп жатыр. 2029 жылға дейін 2,3 миллиондай жасты жұмыспен қамту көзделген. Бұл жұмыссыз жүрген жастарға өте көп өзінің мүмкіндігін септігін тигізуде жұмыс табуға. Өйткені мұнда мен өз басым көптеген мектептерде вакансиялар мен конкурстардың ашылғандығы туралы білдім. Және де өзімнің теңдемемді қалдырып, өзіме тұрақты жұмыс табуға зор мүмкіндік алдым. Қазақстанда осы балалар мега жобасының екінші маусым аяқталды. Көрермен таңдауы бойынша 4 финалистің арасынан Нұршат Құсанова үздік шығып, жеңімпаз атанды. Атыраулық өнерпаз бұған дейін түрлі халықаралық ән байқауларына қатысқан Junior Eurovision 2020 жобасының финалисі. Қазақстан дауысының алғашқы кезеңінде композитор Арман Дүйсеновтың туған жер әнін орындап, екі тәлімгерді өзіне қаратқан. Әнші Жұбан Шексенұлының тобында өнер көрсетті. Мені қолдаған отбасыма, туыстарыма, бауырларыма, достарыма, барлық мен жанкүйерлеріме үлкен рахмет айтқым келеді. Осы сіздердің арқасында мен осы Қазақстан дауысы атанып, барлықтарыңызға алғысым шексіз. Жоба 4 айға созылды. Байқауға қатысуға 6000-нан астам өтініш түскен. 100 адам көрмей таңдау кезеңіне шақырту алып, әр тәлімгер 15 баладан іріктелді. Тікелей эфирдегі түрлі сайыстардан өтіп, әр топтан бір өнерпаз финалға жолдама алды. Осылайша тәлімгер Толқын Забированың тобынан Нұрислам Тілеухан, әлемнің тобынан Жасмина Түзелова, Жұбаныш Жексенұлының тобынан Нұршат Құсанова және Мархаба Сәбидің тобынан Мөлдір Базарбай ақтық сында өнер көрсетті. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Жаңалықтарымызды біздің QR-код арқылы Telegram арнамыздан оқи аласыздар. Ұлттық арнадан ақпарат күтіңіз. Алда ауа райы болжамы. Армысыздар, құрметті көрермен, студияда Ержан Баубек қызы назарларыңызға 17 шілде дүйсенбіге арналған ауа райы мәліметін ұсынамын. Солтүстік өңірдің басым бөлігінде күнала бұлтты, Қостанайда өткінші жаңбыр, сынап бағанасы Петропавл мен Қостанайда түнде 15, күндіз Петропавлда 23 градус, Қостанайда 26 градусқа дейін көтеріледі. Ауа температурасы Көкшетау мен Павлодарда түнде 16, күндіз Көкшетауда 25, Павлодарда 27 градус жылы. Орталыққа тоқталсақ, Қарағандыда күн күлімдейді, Жезқазғанда күнала бұлтты, ауа температурасы Қарағандыда күндіз 31, түнде 16, Жезқазғанда күндіз 35 градус ыстық, түнде 20 градус жылы. Семей мен Өскеменде де күн күлімдейді, ауа температурасы күндіз 29-30, түнде Өскеменде 13, Семейде 16 градус жылы. Батыстың басым бөлігінде күнала бұлтты, Орал, Атырау және Ақтөбеде күн бұлттанып жаңбыр жауады, сынап бағанасы Оралда күндіз 21 градус, түнде 17 градус жылы. Термометр бағаны Атырау мен Ақтөбеде күндіз 27 градусқа дейін көтеріледі, түнде Атырауда 20, Ақтөбеде 17 градус. Ақтауда күн бұлттанады, сынап бағанасы күндіз 24, түнде 21 градус жылы. Оңтүстіктің басым бөлігінде күн күлімдейді, ауа температурасы Талдықорғанда күндіз 34 градус ыстық, түнде 16, Қонаевта күндіз 36 градусқа дейін көтеріледі, түнде 21, Қызылордада күндіз 37 градус ыстық, түнде плюс 23 градус. Термометр бағаны Түркістанда күндіз 38 градус ыстық, түнде 26 градус жылы.
жылы. Таразда күндіз 36, түнде 18 градус жылы. Мегаполистерге келсек, Шымкентте де күн күлімдейді, Алматыда күн бұлттанады, сынапанасы екі аймақта да түнде 21, күндіз Шымкентте 36 градус ыстық, Алматыда 34 градус жылы. Астанада да күн күлімдейді, күндіз 33 градусқа дейін көтеріледі, түнде 17 градус жылы. Назарларыңызға рахмет, ауа райы құбылса да көңіл күйіңіз бұзылмасын.